сәлем достар каналыма қош келдіңіздер бүгін өте дәмді салаттың рецептін ұсынамын менімен -мен бірге дайындауға шақырамын каналыма жазылып қоюды ұмытпаңыздар ең алдымен таза жуылған қиярымызды осылайша кесіп шығамыз өздеріңіз қалаған пішінде кессеңіздер болады ең бастысы үлкен етіп кесуге кеңес беремін алдын ала барлық ингредиенттерді дайындап қойдым ингредиенттердің грамм мөлшерін барлығын описание бөліміне жазып қоятын боламын шұңғылдау ыдысқа бірінші қиярды саламын содан кейін үгітілген сәбізді саламын және де майдалап туралынған екі үш дана сарымсақты яғни чеснокты саламын дәміне қарай тұз қосамын сосын алдын ала дайындалған лазжанды саламын оның рецепті менің youtube каналымда бар сол жерден қарасаңыздар болады немесе сілтемесін қалдырамын және де өз қалауларыңызша неше түрлі ас көк салсаңыздар болады менің жағдайымда сельдерей қостым петрушка немесе көк пияз қоссаңыздар болады содан кейін қатты ысып тұрған майды құямында да қолыммен осылай мыжғылап тұрып араластырамын жаңағы соусымызбен барлығы бір біріне бірігуі үшін демалдыруға тоңазытқышқа отыз минутқа немесе кем дегенде екі сағатқа жіберемін осымен біздің салатымыз дайын болды өте дәмді болып шығады сіздерге де дайындап көруге кеңес беремін және де егер де рецепт ұнаған болса каналыма жазылып лайк басып комментарий жазуды ұмытпаңыздар алдағы уақытта арнамнан неше түрлі рецепттерді көретін боласыздар және де барлығы сіздерге ұнайды деген сенімдемін сіздермен болған гүлназ келесі видеода кездескенше